максим горький атындағы орыс драма театрында кин төртінші спектаклінің тұсаукесері өтті қойлым григорий гориннің аттас пьесасына негізделген жазушы сатириктің трагикомедиясы ағылшын актері эдмунд киннің өмірі мен өліміне арналған артист болашақ георг төртінші өліс ғанзадасымен дос болған өзінің шығу тегіне байланысты ханзада патша атануы заңдылық еді алайда ханзада сөретші болуды дармандап, өзіне кейіннің тағдырын қалады эдмунд киннің образын сақнада белгілі актер максим ященко сондады. вы знаете мой герой менің кейіпкерімнің мінезі құбылмалы болғаны соншалық одан кейде өзімде сескенемін мен оны әлі де толығымен зерттеген жоқпын спектакльге дайындық болған сайын кейіп керімді жаңа қырынан тани түсетінмін яғни жетер межесі болмады бұл мен үшін ешқашан бітпейтін қызықты ізденіш жұмысы болатын сияқты аталмыш спектакль ресей театр өнері институтының студенті қоюшы режиссер иван петровтың дипломдық жұмысы болып табылады жаңа қойлымда өнер көрсеткендер қатарында максим ященкодан бөлек екатерина максим болат кірібаев және денис аников сынды кәсіби театр актерлері болды нидерланд ұлттық балеті желедегі көрерменін қуантты ұжым өзінің ютуб арнасында ауқымды премьералар мен шеберлік сабақтарының жазбасын жариялады өнер қаумына ұсынылған әлемдік жауқарылардың қатарында дэвид доусонның соңғы шығармасы метаморфозы бар бұл адамгершілікке жақсылыққа және армандауға баулитын хореографиялық пьеса дэвид доусон классикалық балет бағытында жұмыс істейтін ең сұранысқа е және шығармашыл хореограф болып саналады ол көптеген әлемге қойлымдардың, соның ішінде екі актілі жизель балетінің авторы ретінде белгілі астана опера театрының үлкен залында абай операсы сахналанды қазақ классикасының інжу жаны саналатын шығарма көрнекті композиторлар ахмет жұбанов пен латиф хамидидің 115 арналды операның дирижері әрі музыкалық редакторы театрдың бас дирижері алан бөрібаев сегодня мы говорим про великих наших бұл операның музыкасын бірегей композиторлар ахмет Жубанов пен латиф хамиди жазған ал либреттасын белгілі жазушы мұхтар өзіп қағаз бетіне түсірген Олы абайдың өзінің толғасын алатын болсақ туынды қазақ даласының төрт бірдей кемеңгерінің есімдерімен байланысты яғни мұның өзі өшпе шығарманың мерейін үстеметет. Расмен де бұл операда бастапқы нотасынан соңғысына дейін асқан шеберлікпен жазылған өте қызықты және драматургиялық жағынан әуезді әуенге толы қойлымда бір артық нота жоқ халық жанашырының іс әрекеттерін ойының тереңдігін азамат ретіндегі беделін опера авторлары асқан шеберлікпен көрсеткен театр артистері де қойлымның негізгі қалпын сақтап көрерменге жеткізу үшін тыңғылықты дайындалған Спектакілдегі басты партияны театр Салисы азамат жылтыр көзі орындады бұл оның абай рөлін астана опера сахнасында алғаш сондауа. бұл ең біріншіден жауапкершілікті артады бізің, абай атамыздың рөлін ойнаған маған дейін қаншама біздің атақта ә, алдыңғы бұғынғы аға әншілеріміз орындап кеткен ол мына ришат абдуллин ә, ермек серкебаев сынды ғафиз есемов ә, атты кісілер о содан кейін енді бізге де қазір келіп жетіп жатыр өте ә, маңызды жауапкершілігі мол ролдердің бірі деп білем. операның қоюшы режиссері джан карло дель монака ал сценография мен костюмдер бойынша суретші италиялық мамандар эцзо фриджерио мен франко Скварчапина. Қойлымның бас хормейстрі қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері ержан дәуітов естеріңізге сала кетейік абай операсы алғаш рет 1944 жылы алматы қаласында қойылды жазылғанына 70 жылдан астам уақыт өтсе де опера театр сахналарынан түскен емес бағдарлама соңында жақын күндері өтетін іс шаралардың афишасын ұсынамыз 7 және 8 мамыр күндері сәкен Сейфулин атындағы қарағанды облыстық қазақ драма театрының труппасы күшік кеу қойылымын ұсынады 8 мамыр күні жамбыл атындағы филармонияның гастрольдік сахнасында симфониялық пер гюнт спектаклі өтеді петропавл қалалық жастар сарайында 8 мамыр күні ақан сері атындағы облыстық филармония артистері әуезді кеш ұсынады